Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Фатима. Бүгін мен сіздермен өзімнің сүйікті сүзбелі пончиктің рецептісімен бөліскім келеді. Бұл пончик өте дәмді болып шығады. Бұл пончикті біз майға қуырмаймыз, пеште ғана пісіретін боламыз. Қарасаңыздаршы, жұмсақ болып шыққан және де хош иісті болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Ендеше жасауды бастайық. Ең алдымен ыдысымызға бір жұмыртқамыз бен шекерімізді салып, жақсылап тұрып араластырамыз. Бұл жерде біз жұмыртқамыз ағарғанша араластыруымыз қажет. Енді осы сүзбелі пончиктің рецептісін мен осы видеоның астына қалдырып кетемін. Сол жерден көріңіздер. Араластырып болған соң тұзымызды қосуды ұмытып кетпейік, достар. Ендігі кезекте қаймақтың кезегі. Бұл жерде менің қаймағым дүкеннің қаймағы, қолдың қаймағы бар болса, оны да қоса берсеңіздер болады. Енді сары майымызды осылай ерітіп тұрып қосамыз. Сары майдың орнына зәйтүн немесе пісте майын қоссаңыздар да болады. Ол өз қалауларыңызда. Келесі кезекте сүзбе. Сүзбе менде дүкеннің сүзбесі. Үйлеріңізде қолдың сүзбесі бар болса, оны да қоссаңыздар болады. Сүзбемізді жақсылап тұрып, бір келкі болғанша араластырамыз. Енді ұнның кезегі. Достар, ұнды міндетті түрде електен өткізіңіздер. Сонда сіздердің пончиктарыңыз көтеріліп пісетін болады. Достар, қопсытқыш қосуды ұмытып кетпеңіздер. Мен бұл жерде бір шай қасық қопсытқыш қостым. Енді жақсылап тұрып араластырамыз. Ұнның бір бөлігін қосып араластырып алған соң, осылай бізде қамыр болып бастайды. Сосын екінші бөлігін қосамыз. Онда осы жерде де електен өткізіп барып қосып, енді қамырымызды қолмен илейтін боламыз. Қамыр жасап жатқан кезде қамырларыңыз әлі қолға жабысып тұрған жағдайда кішкене ғана өлшеп барып ұн қосыңыздар. Бірінші 30 грамм ұн қосып көріңіздер. Әлі қолдарыңызға жабысып жатса, тағы да 30 грамм өлшеп барып солай кішкене мөлшерде ұн қосыңыздар. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Осындай қолға жабыспайтын қамыр шығу қажет. Енді бірінші жерге кішкене ұн сеуіп аламыз. Сосын қамырымызды осылай колбаса сияқты жаюымыз қажет. Міне енді қамырымызды өздеріңізге қалаған бөлшекке бөліп аласыздар. Мен осы жерде 13 тоққа бөлдім. Енді осы бүкіл қамырларымыздың бәрін осылай домалақ қылып жасауымыз қажет. Менде осындай кремнің насадкасы бар. Осы енді кремнің насадкасының көмегімен кішкентай домалақ жағымен қамырымызға осылай пончик сияқты ортасынан дөңгелектесеміз. Пончиктардың дөңгелегі кішкентай болып қалса, қолымыздың көмегімен осылай үлкейтуге болады. Енді осы пончиктарымыздың бетіне жылы сүт жағып шығамыз. Осы пончиктарымызды қысып тұрған пеште 190 градуста 23 минут пісіріп аламыз. Міне біздің сүзбелі пончиктарымыз пісіп шықты. Осылай қызарып пісті. Енді осының үстін осы қант ұнтағымен сәндесек болады. Осылай сеуіп, немесе
Осы пончиктің кішкентай домалақ жеріне шоколад, сгущенка құйсаңыздар болады. Достар, осы сүзбелі пончикті міндетті түрде жасап көріңіздер. Жұмсақ, дәмді болып шыққан. Осы видеоны достарыңызға, құрбыларыңызға жіберіңіздер. Және де сіздермен болған Фатима менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер.